Ассаламу алейкум. сіздерменен метод параметрлерінің ә, реп аут парас модификаторлары қолданғандағы методларды мысалдармен түсіндіріп өтеміз ә, өткен ә, сабақтардағы мысалдарымызға ұқсас ә, бір мысал көріп өтеміз

мәселесін көріп өтеміз енді инт егерде а м б мәнісілерін берсек жердегіі x деп ақ қояйын енді бірдей болы болмаса негізінде бола береді себебі екеуі екі түрлі а екі кеңістігіндегі а болады а тең беске тең болсын енді мынаны көріп тұрған болсаңдар аты инк бір параметрі бар ол параметрді бірге арттырып қайтарады яғни инкрементті метод көрінісінде жаздым мін бүтін қайтарады демек соны б ға қайтарамын б тең инк деген оның параметріне аны беа енді, Өп, Өш, енді. а тең аны баспаға шығарсам тап сондай қылып ә, бұны да баспаға шығарамын яғни б тең демек енді көріп тұрған болсаңар міне метод и сол методты мына жерде мен методты и орынлатып көрсетемін көріп атырған болсаңар бұл жерде біздің функциямыз мәнісін қайтаратын функция яғни yani, ә, берілген параметрдін бірге арттырылған мәнісін қайтаратын функция ал енді бұл мәнісі қайтаратын функция егер былай жазсақ ә, онда бұның мәнісі жоқ енді бұның мәнісі керек емес ә, өз... мен бұны сәл өзгертіремін яғни қазіргі айтып отқан реф деген функцияны түсіндіруге әрекете демек реф енді бұл дегені реф ә, деген сөз бұл да қойылады ен реф дегені ә, бұл жерге функцияны алдыңғысы тек қана аны ны жазғанда а ның мәнісі бұл жерге жазылатын еді да сол деген мәнісі берілетін еді сол бес деген мәнісі бойынша int деген функцияны шақырып тұрып еді енді бұл жерде бұл ref деген модификаторды көрсе демек бұл а ның ссылкасы болады яғни а ның ссылкасы енді x болады яғни мына а деген ячейкаға яғни аға x деген екінші атама қойылды деп түсінсек болады яғни бір адамды екі түрлі атпен атауға болады ғой сондай бұл ссылка демек ә, x деген ссылка а ның өзіне тікелей мұражжет етеді б бұл, бұл жерде енді x деген мына функцияның өзіндегі локал өзгеруші емес просто локал ссылка соның үшін бұл жерде қазір көресіздер алдын енді нәтиже бұдан бес шығып тұрып еді енді неше шығады енді көріп тұрсаңыз а тең алты себебі және қайталап айтамын бұл сөз қосылғаннан кейін бұл x деген өз алдына бүтін санды сақтайтын ячейка емес бүтін мәністі сақтайтын бұл ә, x дегені бұл а деген ячейканы екінші ссылкасы яғни оның адресін сақтап тұрады яғни бұл x қа мұражат етілсе демек ол тіккелей бұл жерде тазадан ячейка жаратылмаған сол аға мұражать етіліп жатыр сол үшін реф деген қызметші қолданған параметрлер бұлар хәм кіруші һәм шығушы параметр деп аталады енді бұл жерде int дегенді мәнісі қайтарады и сон бан мәніс қайтарсам одан кейін барып бұның мәнісін көрсек болады Орылап көрсек Ада, Бда, 6 6, бұл жерде а да б да алтыға тең ал бұл беске тең болып тұр себебі бұл бірге менен, бұл жерде бірге арттырғанменен бұл арттырылған мәнісі осы жердің өзінде ол қайта алмайды бұл жердің өзінде функциядан шыққан кезде бұл икстің мәнісі жоғалтылатын еді яғни бұл жерде аға емес а ның бес деген мәнісін алып тұрған өз алдына өзгеруші еді енді бұны ә, аут дегенді түсіндіретін болсақ ә, мысалы басқа функция жаратамыз мысалға берілген санның квадратын анықласын так ә, бірінші икс екінші оған out uh, int x2 деп ат қоямын бұл жерде out болатын болса бұл жерде ешқандай мәнісіз қайтарса болады қайтарт негізінде шарт емес <coughs> егер қайтармаған жағдайда қайтарса қазір ә, бұл жерде уақытша әх, x, 2-ге x-ті x-ға көбейтіп меньшіклеп қойсам онда бұл жерге x2 екіні қайтарсам болады демек көріп тұрған болсаңдар бұл жерде екінші сміз a оты, яғни бұған б ны берсем бұны берсем болады ай жазуымы шарт емес онан кейінгі нәрсе болып тұрғаны болып тұрғаны так енді енді ретурн деген енді керек емес болып қалды себебі войтты өшіріп тастадық так тағы енді не қате болып тұрты бұл жерде а бұның аты инт тұрған екен ғой кешіресіздер мен ол бұл... инт емес бұл аты кват болып өзгеріп еді кват екі деп өзгерген еді мен сәл мына инктің тек параметрін өзгертіп қойып функциям сол деп ойлап отрқан екенмін сәл қателес жерде бұл ә, функция мынандай функция еді рет деген так көріп тұрған болсаңдар енді Мүм. мүмкін мына жерде ин тұрса да меіңше қате болмау керек еді так икс екі көріп тұрған болсаңдар бұл жерде әзір а ның мәнісі бірге артады ендігіде аға мұражаат етсек мына а бес емес мына функциядан кейін оның мәнісі алтыға артқан болады демек алты сол мына жерде алтыға алтыны көбейтеді яғни бірінші 6-ға демек ол 36 алты болады сол so отыз алтыны екінші недеге өзгереді яғни yani, шығушы демек бұл жерде сонда мынау алты болса мынау неше болатынын қазір көреміз демек алты отыз алты енді бұларды қандай да бір мәніске меншіктеп алсаған болады себебі өзлеріне мәнісі қайтадые инт түріндегі и ө, былайынша ә, біріншісінде һәм өзі кіріп өзі шығып тұрыпты ал екіншісіндегі ә, бұл әм өзі кіріп өзі шығып кірген мәнісін егер өзгеріс болса о таза мәнісімен шығады егер функцияның ішінде өзгеріс болса ал мынада тек қана тек шығушы параметр соның ішіна енді бұл екеуінің парқына этыбар беретін болсақ де б ны бар беріп тұрған болсақ б мәнісі жоқ болса да бұл параметр сипатында алынады егер бұлай болатын болса онда бұл қате болады себебі бұл кіріп ә, жатқанда қандай да бір мәнісіменен кіру керек қандай да бір ол ә, а деген ячейка мына жерде просто жаратылған но оған берілмеген себебі ол кіруші мәнісіі бере алмай жатыр сол үшін бұл жерде ефе қате болады соның үшін парқы бұда реф дегенде алдын ала мәнісі берілген болуы шарт мәнісі бар болу керек бұдае екі аут менен берген параметрлер ол бар болса болды тағазаланып жаратылған болса болды оның мәнісі мәнісіменен кіру шарт емес оған наоборот функция пункция жаратылып функция орланд болғаннан кейін соның ішінде функцияның денесінің ішінде оның мәнісі інеа өзгередііне сол өзгерген мәністі береді и ол соны бға береді шығушығ бжердеен <coughs> локал x екі демек енді ә, кейінгі үшінші модификатор бар еді модификатор парамс деген модификатор енді бұл қандай модификатор енді бұғанан бір, бір, бір мысалмен тез түсіндіруге әрекет етеміз енді бір ә, берілген бүтін сандардың қосындысын анықтайтын функция жаратамын демек көріп тұрсыздар модификатор қарамыз деген инт түріндегі массив болсын ин түріндегі массив болсын параметрі хош енді бұны суммасы бұның суммасы алдын ала мына жерде бір инт түріндегі ретурн сразу а ның несін суммасы дегеніміз бар ма екен суммасы дегеніміз жоқ иә болмаса инт түрінде пока нөль дейміз да деп жазсақ и бұл бізге керек нәтиже с деген өзгерушіде тұрыпты демек бұл функцияны міне именно бұл қай жерге қойылды этыбар берсеңіз ме массивтің алдына қойдым бір өлшем массивмасси енді бұны нәтижесін көру үшін мнерлерден жазайын мысалға бір массив жаратып қойсам массив жаратсам оның атын а десем мейлі сразу мәнісілерін берсем а иә а деген алдынан бір өзгеру үшін бар еді үшін басқа қояйын деп қояын мәнісілері қандай да бір Işte, бердім так массив жараттым енді бұл функцияның ә, аты сумм көріп тұрған болсаңыз сумм нәтиже қайтарады соның үшін мен ә, оны сразу ә, баспаға шығарып жазамын демек баспаға сумма қойып массивтің функция методымның аты сумм массивті қоямын так енді және бір және бір екі мәрте специально қойып жатырмын мына жерде мысалы бір тоғыз екі сегіз саы үшін и ақырындағысын не так енді бұл бірн бірінші деп қояйын мынау екінші сумма бұл үшінші сумма сілерін көреміз з бұған дейінгілердің жауаптарын алдын көргенбіз енді именно өзгеріс кірітілген затымыз бұл енді бұны шақырып жатқанда не шақырылады иә мынау шақырылады көріп тұрған болсаңыз міне именно парам деген сөздің қосы бұлар демек енді ә... санлар збезлг я болмаса берілгенлер ізбезлігін алу үшін қолданыладыберілгенлер бұл массивтегі бүтін сандар берілген збезлігі бұлардың қосындысына есептеймін. Енді мына жерде көріп тұрған болсаңыз, мен мас деген рөл жөмле масты дағазаладым. Хам 1 2 3 5 деген, яғни қосындысы 3 6 11 деген сан шығады. Демек, бір ішінде 11 деген сан шығау керек мені. Көреміз. Хош, үйірде кешіресілер мен сумма 1, сумма ек сумма 3 мәнісінің өзің шығаратұғын неі жазбай кетіппін демек енді ондай қателер болып тұрады демек енді және қайтадан орлатамын демек болсаңыз міне он бір екіншіісінде жиырма үшіншісінде 0 нәтижелер дұрыс тексеріп көремізммне бұл жерде қарап тұрсаңыз этыбар берсеңіз массив жерде бүтін санылардың ә, ізбе ізілігін беріп тұр бұл жерде еш нәрсе бермеді ал нәтиже үшеуінде де шығарып енді мынандай нәрсе бұл ә, параметр деген сөзді алып тастасақ егер параметр деген сөзді алып тастасақ онда уже бұлар қате бұларда істемейді себебі бұл мен ә, бұны ә, объект ненің сум деген методтың параметрін строго мен бір өлшемлі массив деп тааадым соның үшін бұл жерде бір өлшемді массивті берсек сілейді мыналар қате болып тұрыпты себебі бұларда ә, бір өлшемді массив берілмеген а ә, мына жерде ә, нәрсе берілмеген соның үшін бір өлшемлі ә, массив үшін слейді ә, себебі бұл жерде бір өлшемді массив деп тағазаланған ал осы бір өлшемді массивтің алдына парамыз деген сөзді қойсақ міне көріп тұрған болсаңыз көріп тұрған болсаңдар міне үшеуі де істейді жаңа алды көргенбіз м енді және бір нәрсе бар тан кейін қандай да бір int a, x деп мынандай қылып жазып болмайды сол затты беру керек но бірақ алды бетіне жазып болады Үм, себебі сондай нәрсе парамс деп дағазаланған ә, парамс деп дағазаланған ә, неден кейін жаңағы парамс деп дағазаланған параметрден кейін одан кейін параметр болмау керек еді басқа басқа нәрсе болу керек икс себебі екеуі икс болып сол мын аикс бір болсын демек бұл жерде кейін мысалға сәл өз парк беру үшін сол берілген икс бірімді қосып қояйын кіртілген енді бұл жерде нәтижелер сәл басқашалау болып қалды соң үшін бұл жерде бұған бес деген мәнсілерді қосып шықсам болады мынада ш... қандай боладыі көреміз да міне енді мынадамынд енді қараң енді мынау орынлап көреміз қосу бәрі қосу болып қалса қолайсыз болады екен көбейтіп қояйық та ә, көбейтіп көбейтіп қойсақ онда орындатып көреміз демек міне көріп тұрған болсаңыздар ә, алдын 11 бір шығып тұрғанды беске көбейтті себебі бірінші параметрді ол сразу ә, int x1 деп тааланған ә, бүтін өзгерушілі бүтін мәнісі бойынша шақырылып тұрды сол икс бірге алып тұрды и қалғандарын міне парам бойынша алып тұрғаны мынау жиырма шығып тұрып еді қарасаң беске көбейтсең жүз шығады ал мынау бес көбейту көріп тұрсыздар беске ар жағында нөлді көбейтсең бәрі нөл болады да а енді міне анық көрінді енді егер де плюс болатын болса мына ақырында көрінбей қалды да ақырында демек ақырындағылардан нөл мен нөлді бөлу үшін міне ақырында 5 шығып тұр демек алдын он бірге бесті 5 жиырмаға бесті қосты 5 бесті демек міне парам деген парамс деген модификатор аут реф дегендерменен сілерменен таныстырып өтуге әрекет еттік түсінген болсаңыз жүда жақсы сау болыңдар